Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі, қазақ халқы! Баршаңызды қасиетті мереке, әз Наурызбен шын жүректен құттықтаймын. Зор денсаулық, ұзақ өмір, баянды бақыт тілеймін. Қасиетті Рамазан айы құтты болсын, ұстап отқан оразаларыңыз қабыл болсын. Менің есімім Болат қажы, ақсақал болам, Байпақ байтегі, Астана қаласының тұрғынымын. Еліме, халқыма осы қасиетті Наурыз айында, жаңа жылымызда бата бергелі отырмын. Алла Тағала сол батамызды қабыл етсін, періште әмин десін. Илай әмин. Асың, асың, асыңа, бақыт қонсын басыңа. Таң мезгілі болғанда бөденедей жорғалап, қырғауылдай қорғалап, Қыдыр келсін қасыңа. Топты болып тойға түс, нөкер ертіп қасыңа. Қозыларың жамырап, қотаныңа сыймасын. Құлындарың құлдырап, құла түзге сыймасын. Әктілі қойың адалдан Алатауға сыймасын. Кемелі түйең қаптаған Қаратауға сыймасын. Көгалалы көп жылқың Көкшетауға сыймасын. Ұл мен қызың тең өсіп, Ұлытауға сыймасын. Армандарың алдыңнан өзіңе беріп қол берсін. Илай әмин. Я Раббым, Алла Тағала, қасиетті кең даламызды өріс өріс малымен сақта, халқымызды данасымен сақта, анамызды сәбиімен сақта, ақсақалды қазынасымен сақта, бәйбішені берекесімен сақта. Я Раббым, Алла, ер жігітті ерлігімен сақта, қызымызды қылығымен сақта. Әлхамның берекеті, Құлқуалланың қуаты, жақсының батасы, бақсының дұғасы тисін. Сұрасаң баршасы, Хотан бидің баласы, арғындардың сабасы, әрқашанда қабыл болған бата менен дұғасы. Берген батам балдай болсын, басы биік таудай болсын, тепе теңдеп келгенде тең құрбының алды болсын. Илай әмин. Раббана атина фид дүния хасана уа фил ахирати хасана уа қина ғазабаннар бирахматика я архамар рахимин. Дұға жетсін, пәле кетсін. Аллаху акбар.